Мемлекет басшысы Қазақстан Республикасының ақпараттық доктринасын бекіту туралы жарлыққа қол қойды. Доктрина ақпараттық коммуникациялық салада мемлекеттік саясатты қалыптастыруда және қоғамдық қатынастарды дамытуда негізгі құжат болады. Үкімет үш ай мерзімде оны іске асыру жөніндегі іс-қимыл жоспарын әзірлеуі тиіс. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің дерегіне сай доктринаны іске асыру жалған ақпаратқа қарсы іс-қимылдың мемлекеттік тетігін жетілдіруге. Стратегиялық коммуникациялардың тиімді жүйесін құруға және қазақ мәдениетінің жан-жақты дамуы мен Қазақстандағы азаматтық бірегейлікті нығайтуды қамтамасыз етуге мүмкіндік береді.